дұрыс өлшеулер жүргізу үшін аспап шкаласы бөлігінің құнын таба білу керек. Бөліктің құнын анықтау үшін жанына шаманың мәні жазылған шкаланың екі сызығын табу керек те, үлкен мәннен кіші мәнді алып, және алынған мәнді олардың арасында тұрған бөліктерінің санына бөлу керек. Алдымен сызғыштың бөлігінің құнын анықтаймыз. Қатарында сандары бар көрші екі штрихті аламыз, мысалы 6 және 7. 7-ден 6-ын аламыз да бөліктердің санына бірге бөлеміз. Бөліктің құны 1 сантиметр болады екен. Білеудің ұзындығы 6 сантиметрден ұзын, ал 7 сантиметрден аз екендігін анықтадық. Егер де білеудің ұзындығы 6 сантиметр деп жорамалдасақ, біз қателесеміз. Өйткені білеу 6 сантиметрден ұзындау, өлшеу кезінде алынған дәлсіздік өлшеу қателігі деп аталады. Сызғыш бөлігінің құнын анықталық. Қатарында сандары бар көрші екі штрихті алалық, мысалға 6 және 7. 7-ден 6-ын аламызда бөліктердің санына 10-ға бөлеміз. Бөліктің құны 0,1 сантиметр болады екен. Білеудің ұзындығы 6,8 сантиметрге тең болып шықты. Аспап бөлігінің құны неғұрлым аз болса, өлшеудің дәлдігі соғұрлым жоғары болады.